Жақсы, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Енді ортада тақырып қозғалып жатты, өзінің көзқарасың қалай? Енді қараңыздар, еркек адамның әйел адамға қол көтеру деген ол не қандай жағдай болсын, не сұрақ болсын, не мәселе болсын, өте дұрыс емес нәрсе, өте қате нәрсе. Не болып жатса, сен даже тіпті сенің әйелің еркекке көзіне шөп салып жатқан өзіне де қол көтеруге мүлдем болмайды. Ал бірақ бағана кейбір қатысушылардың айтқаны кішкене андай болып жатыр, еркектерге сендер андайсыңдар, сендер мындайсыңдар, кішкене уже феминизмға жаққа бұрылып кеткен сияқты. Как будто бы әйел адамдар мысалы өздерінің ауыздарынан тауып, өзінің іс-әрекеттерінен тауып алған, мысалы өздеріне мысалы безнаказанный болып қалатын біле тұра, уже еркекті унижать етіп, и сен кінәлісің, и в итоге сен ответственность ала алмайсың деп итере салады. Түсінесіздер ма? То есть бұл жерде тонкая грань бар, ол мысалы я тағы да айта кетейін, қол көтеру мүлдем қате, бірақ қатты феминизмға қатты бұрылып кетудің қажеті жоқ. Өйткені қазір өте көп андай коучтар, мұғалімдер, ақыл айтқыштар, әйел адам андай болу керек, әйел адам мындай болу керек, ондайлардың мүлдем сөзін тыңдамау керек. Әйел адам өзінің еркегімен шын сүйіп ғашық болғандықтан екеуін бірге отырып шешулерін керек. Ал бағана қол көтеру деген мен мүлдем ондай қарсымын. Қандай мәселе болсын, еркек адам қол көтерді, значит ол еркек емес. Түсінікті. Баршаңызға қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Біз деген 10 күндік массажымызды алдық. Дана ханымнан, яғни Дана менің баламның массажын жасап бергеніме қоймай, және де менің құрбым, және өте мықты массажист. Біздің балам өте мазасы болды, қазір ұйқысы тынышталды, және де денесіндегі гипертонусы кетті. Және де салмақ қоса бастады. Осылай уже 10 күндік массажымызды алып бітірдік. Дана ханымға үлкен рахмет. И дальше қанша ай арасында алып тұрған? Үш айдан кейін. Енді 3 айдан кейін аламыз. Біз өзі массажын 4 айында бастадық, 4 айында істеп бастадық. Қазір балада барлығы жақсы, өте мазасы да жақсы, өте жақсы ұйықтайды, ұзақ уақыт ұйықтайды. Маған жеңілдірек болып қалды. Сіздер де Дана ханымға бір жетістігіңіздер болады. Рахмет. Шетелге қалай мен без очки кетемін? Қараңыздар. Инстаграмнан қарап отырып, күшті очки сататын жер тауып алдым. Қазір көреміз, бірге таңдаймыз. Маған таңдасасыздар. Варианттарын салатын боламын. Саламатсыздар ма? Здравствуйте. Да, я көз. Сіздерді іздеп келдім. Қараңыздар, күшті. Таза мен баратын жерге арналған очкилер. Машалла. И еще, знаете, самый ең күштісі качестволары өте жақсы. Енді қаншама очки сататын жерден очки алып жүрміз ғой, реально 2-3 күннен кейін шынымен сызылып қалады. А мына жерде именно сол жағын тексердім, качествосы өте жақсы. Мен подружкам бұш тағып отыр. Жаным.